Қазақстан халқының тарихы мен мәдениеті Еуразия тарихындағы орны мен рөлі. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті жас буынға осы бағытта терең білім беруді қолға алды. Жаңашыл бастама аясында жаңа кафедра ашылып, жүйелі жұмыс жасап келеді. Қазақстан халқы ассамблеясының кіші модель іспеттес. Бұл ұжымда аймаққа белгілі қоғамтанушылы ғалымдар топтасқан. Кафедра университеттегі барлық мамандықтар бойынша білім алушыларға әлеуметтану, Қазақстандағы этносаралық қатынастар, Қазақстандағы этностардың тарихы мен мәдениеті, әлеуметтік этнография және демография, этносаясат негіздері, конфликтология пәндерінен дәрістер береді. Бүгінгі күні университетте 5000-ға жуық студент 11 ұлт өкілі білім алуда. Кафедра оқытушыларының құрамында Қазақстан халқы ассамблеясы облыстық хатшылығын 15 жылдай басқарған, қазіргі кезде қоғамдық келісім орталығы мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы қызметін атқаратын Асылбек Жұмабаев та бар. Қазақстан қай кезде болса да ынтымағы жарасқан ел ғой. Сондықтан осы тұрақтылықтың арқасында, бірліктің арқасында, ауызбіршіліктің арқасында, келісімнің арқасында біз көптеген жетістікке жеткенбіз. Оны бәрі де түсінеді, біледі. Ал енді жастар қазіргі заманда, осы тәуелсіз заманда дүниеге келіп, өсіп келе жатыр. Қазіргі студенттердің басым көпшілігі жалпы еліміз тәуелсіз алғаннан кейін өмір сүріп жатыр. Осы ортақ құндылықтарымыз бар, қазақстандық құндылықтарымыз бар. Соны дәріптеп, өз қастерлеп дамытуымыз керек, жастарға соны бойына сіңіруіміз керек.